Маңғыстау станциясындағы жүйелік ішкі істер бөлімі 2007 жылдың жұмысын қорытындылады. Жедел қызмет барысының нәтижелері қылмыс санының төмендегенін көрсетті. Бөлім бастығының орынбасары Дүйсенбек Стамқұловтың айтуынша, басшы құрам мен көлік полицейлерінің алдына қойылған тапсырмалар ойдағыдай өтті. Іс-шаралардың негізінде қызмет аумағы бойынша криминогендік ахуалды қалыптастыруға және салыстырмалы 2006 жылдың нәтижесіне қарағанда жасалған қылмыс деректерін төмендетуге қол жеткізілген. Негізі көліктегі полиция қызметінде негізгі кездесетін негізгі қылмыстардың бірі осы ұрлық және екінші бір түрі бұл бұзақылық. Осы шындығын айтқанда былтырғы біздің тарапымыздан қолданылған іс-шаралардың арқасында осы ұрлықтарды 2006 жылға қарағанда біршама төмендетуге мүмкіншілік пайда болды. Осы шаралардың арқасында негізі жалпы алғанда қылмыстардың саны азайды. Алдыңғы 2006 жылға қарағанда 9.9% төмендетуге мүмкіндік болды бізде. Дегенмен алдыңғы уақытта да осы бағытта жұмысымызды атқарамыз деп ойлаймын. Әртүрлі құқық бұзушылық жасағаны үшін ішкі істер бөліміне жеткізілген 3060 адам жауапкершілікке тартылған. Олардың басым бөлігі спирттік ішімдікке әуестер, вақтылық әдіспен жұмыс жасайтын азаматтар болып отыр. Эфирді пайдалана отырып, осы көптеген компаниялар, шетелдік компаниялардың басшыларынан сұранатынымыз осы подбор жасағанда, яғни іріктеу жасағанда мамандарды осы жағынан көп көңіл бөлсе, себебі айтқаныңызда бар, бірақ шектен шығарылықта ешнәрсе бола қойған жоқ, ондай деректер болған жоқ. Дегенмен де көптеген біздің қызметкерлеріміз осындай жайттермен ұшырасып жүр. Яғни көбінесе осы біздерге қиыншылық жасайтындар осы көбінесе вахтадан қайтып келе жатқандар, немесе вахтаға бара жатқан шетелдік компанияларда істейтін азаматтар. Осы бағытта енді керекті қағаздар, тиесілі құжаттар жіберіліп отыр. Өткен жылы пойыз арқылы көршілес мемлекеттен келіп кететін шетел азаматтары Қазақстан Республикасына келу-кету ережелерін өрескел бұзуы кеңінен орын алған. Барлығы 642 шетел азаматтары әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Әкімшілік жазаға тартылушылар 3 есеге өсіп кетті. Бұл бір жағы неден көрсетеді? Бұл бағытта біздің әлі бір жағы заңдардың әлі босаңсығаны. Біздер шын айтқанда осы көптеген бізге көршілес жатқан елдердің азаматтарына мүмкіндігінше біздің заңдарымыз жақсы біледі. Олар шын айтқанда қазір заңдың білгенінде дұрыс, бірақ осы соны қастерлей бермейді. Яғни біздер осы бағытта әлде де қатайту керек, өз ойым қатайту керек сияқты. Бөлім басшылығын алаңдатып отырған күрделі мәселенің бірі кәмелетке жасы толмағандардың қолымен жасалатын қылмыс санының күрт өсуі. Әсіресе күнделікті қатынайтын жолаушылар тасымалы пойыздардың терезелерін сындыру, пойызда ұрлық жасау сияқты фактілер өткен жылы көп тіркелген. 2 жасөспірімнің үстіне қылмыстық іс қозғалып, 15 кәмелетке толмаған жасөспірімдер ата-ана немесе үлкендердің қарауынсыз үйінен қашып, темір жол нысандарында қаңғыбастықпен айналысып жүргендері анықталған соң, олар облыстық ішкі істер департаменті кәмелетке жасы толмағандарды оқшаулау, бейімдеу және оңалту орталығына тапсырылды. 2 есе өсіп кетті біздерде жасөспірімдер жағынан орын алған қылмыстар саны. Оның ішінде бұл терезе сындыру деректері бар. Барлық деректер бойынша қылмысқа жауапты адамдардың бәрі тартылды. Бірақ онымен біздер енді тартылған жақсы ғой. Бірақ дегенмен де алдын алу шараларын әлде де біздің жағымыздан әлде де болса жеткіліксіз деңгейде өткізіп жатқанын көрсетіп отыр. Бұл бағытта ары қарай жұмысымызды жалғастырамыз. Осы бағытта мектеп оқушыларымен негізгі көп жасалатын құқық бұзушылықтар осы мектеп жасындағы балдардың, яғни әсіресе жаз кездерінде, еңбек оқу демалысы кездерінде өздерінің басы бос, ешкім қараусыз қалған кездерінде жасайтын құқық бұзушылықтар. Осы бағытта біздер ата-аналарға айтарымыз осы өзінің ұлдарына көп көңіл бөлсе екен дейміз. Темір жол көлігі күні бүгінге дейін есірткі тасымалдаушылар үшін өз тауарларын пойыз арқылы жеткізудегі тиімді жолы болып табылады. Заңсыз есірткі айналымына қатысты 10 факті анықталды. Есірткі бизнесімен күрес, қатаң күрес. Екінші бұл бағыт жаңағы терроризм дейді, лаңкестік деректерін болдырмау, және үшіншісі бұл ұрлық, яғни енді территориялық органдарға басқаша қойылып отыр. Біздерде ұрлықтың түрлері жаңағы негізгі айтып өткен 2 түрі бар. Жаңағы жоғарғы ішінде негізгі рельс дейміз, басқа дейміз, темір жол
нысандарында кездесетін ұрлықтар, және екіншісі осы жолаушылар пойызындағы жеке мүліктердің ұрлануы. Оның ішінде жаңағы ұялы телефондар дейміз ғой, қазір ұялы телефондардың арасындағы қойылып отқан тағы бағыт бағдарлар бар біздің алдымызда, осыны болдырмау жайында. Өткен жылы 64 қылмыс тіркеліп, барлығы дер кезінде ашылған. Ашылған қылмыстардың ішінде 15 ұрлық, 10 бұзақылық, 6 факті қорқытып алу және 3 заңсыз қару ұстау деректері бар. Сонымен қатар қоғамдық орындарда жасалған қылмыс саны азайған. Ауыр және аса ауыр қылмыс түрлері, ашық тонау, зорлау фактілерінің орын алуына жол берілген жоқ.